Ал енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ. Бүгін Қазақстан президенті Экспо қалашықта орналасқан Астана халықаралық қаржы орталығында болып, бірнеше нысанның ашылуына қатысты. Ол жаңа сот ғимараты мен халықаралық арбитраждық орталық. Бұл құқықтық институттар ағылшын құқықтық қағидасы негізінде жұмыс істейді. Астана Финанс Дейс халықаралық форум аясында өтіп жатқан шарада қаржы орталығының бір жылдық жұмыс нәтижесі қорытындыланып, орталықты басқару жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Президент форумға арнайы келген бірқатар делегаттармен кездесу өткізіп, қаржы орталығын ары қарай дамытуға бағытталған нақты мәселелерді талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев салтанат рәсімде Астана халықаралық қаржы орталығының сот ғимараты мен халықаралық арбитраждық орталығын ресми түрде ашық деп жариялап, қалыптасқан дәстүрге сәйкес арнайы балғамен соққы жасады. Arbitration center open. Біз заманауи кәсіби және дербес сот жүйесін қалыптастыруға ерекше көңіл бөлеміз. Астана халықаралық қаржы орталығының соты мен халықаралық арбитраждық орталығын ағылшын құқық қағидаты негізінде құру арқылы. Біз Астана халықаралық қаржы орталығының институционалдық құрылымын жасауды аяқтаймыз. Сонымен қатар, тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың негізгі бастамаларының бірін жүзеге асырамыз. Жаңа ғимараттағы Төле би залында өткен шарада мемлекет басшысы ТМД елдер ішінде алғаш рет Қазақстанда ағылшын сот төрелігі сәтті қолдана бастаған атап өтті. Біздің отандық сот жүйесінің тарихы 15 ғасырдан басталады. Қазақстандағы негізгі сот органы билер соты болған. Би дегеніміз біздің тілімізде судья деген сөз. Бұл институт елді бейбітшілікке, бірлікке бастады. Бүгін тарихымыздың жаңа бетін ашып отырмыз. Бұл шараның Қазақ тарихындағы үш маңызды бидің бірі. Төле би залында өткізіп отырғанымыздың өзі ерекше символға ие. Мен Астана халықаралық сотының төрағасы лорд Вульфқа, арбитраждық орталықтың төрайымы Барбара Доманға ризашылығымды білдіргім келеді. Сот ғимараты мен арбитражды орталықтың ашылуы Астана қаржы күні форум аясында өтті. Мемлекет басшысы халықаралық шараның пленарлық отырысына да қатысып, қаржы орталығының жылдық есебін тыңдады. Оны басқару жөніндегі кеңестің отырысын өткізді. Ресми түрде іске қосылғаннан бері бір жыл ішінде халықаралық қаржы орталығы беделді қаржы орталықтарының жаһандық индексі бойынша 37 позицияға көтеріліп, 51-ші орынға ие болды. Астана халықаралық қаржы орталығы табысты жұмыс істеу үшін барлық жағдай жасалған. Қажетті инфрақұрылым бар. Енді бізге нақты нәтижелерге қол жеткізу керек. Орталық базасында келешегі зор жобаларды қаржыландыру жөніндегі негізгі мәмілелер жасалуы қажет. Бұл жерде Қазақтелеком, Қазмұнайгаз, Қазақстан темір жолы, Эйр Астана сынды ұлттық компаниялардың IPO-сы өтеді. Отырысқа Еуропалық қайта құру және даму банкі, JP Morgan Chase International, ресейлік Сбербанк, Ислам даму банкі секілді ірі қаржы ұйымдарының басшылары да қатысты. Президент олардың бірқатарымен екіжақты кездесуде өткізді. Мысалы, Bloomberg Media Group басшысы Джастин Смитпен қаржы орталығынан тікелей хабар тарататын телестудия ашу жайын талқылады. Ал басқару кеңесіне жаңа тағайындалған Ислам даму банкінің басшысы Бандар Хаджар Мырзамен қаржы орталығында ислам қаржы құралдарын дамыту мәселесін қозғады. Айман Нұрмағамбет, Айгер Миманбаева, Каспи ақпарат.